Ауызсу да енді шектеп берілуі мүмкін. Қазақстанда тіршілік нәрін тұтыну нормасын есептеп, әр отбасыға сараланған тариф енгізілмекші. Оған себеп ауылдық жерлердегі ауызсудың тапшылығы. Әсіресе қиыншылық Қостанай, Жамбыл, солтүстік және шығыс Қазақстан облыстарында байқалады. Ел бойынша 2000-дай ауылдың 700 мыңнан астам тұрғыны тіршілік нәрін дүкеннен сатып алып ішуге мәжбүр. Тіпті кей елді мекендерге әлі күнге дейін құбыр жеткізілмеген. Министрлер кабинеті мәселені 2025 жылы шешуді жоспарлап қойыпты. Онда да 800-ге тарта ауылға су тартылмақ. Ал кей өңірлерде құбырларды кеңейтуді көздеп отыр. Тек ол үшін тағы бюджеттің миллиардтары қажет. Мысалы, Ақмола облысының Қараөткел ауылында іс жүзінде 18 мыңға жуық адам тұрады. Ал 2018 жылы салынған су құбырлары тек қана 8 мың адамға арналған. Мұндай ауылдарда су құбыры желілерін кеңейту үшін бюджеттен 40 миллиард теңге бөлу қажет.